Міне, ассалаумағалейкум достар. Жигули ВАЗ шестерканың үстіне багажник жасап жатырмыз. Мына араларына кететіні 1.30, былайынан 1.80. Мына 1.30-дың размері 25-ке 25 полтора, 1,5 миллиметрлік. Мына жанындағысы 50-ге 25 сыналар. 50-ге 25, толщина тоже 1,5. Бірінші төрт бұрышын варт етіп аламыз, айналдырып. Сосын ортасын 15 сантиметрден қойып шығамыз. Мінекей төрт шетінен сваркілеп алдық, варт етіп. Енді диагоналын сырамыз. Мына бұрыштан мына бұрышқа, мына бұрыштан мына бұрышқа тартамыз. Екі жүз жиырма төртте бес. Екі жүз жиырма екіде, екі жүз жиырма төртте бес. Ровно. Енді араларын қойып шығамыз. 15 сантиметрден. Мына араларын ровно қою үшін мындай уголок алып аламыз. 25 сантиметрлік. Былайынан қоямыз. Мінекей ровно тұр. Мінекей келесісін қойып аламыз. Осылайынан қойып шығамыз. Әне керісінше қаратып, осы бетін сваркілеп шығамыз тағы да. Мынаның бәрін ұрып шықтық, бірақ мынау соңғысы тура келмей қалатын шамалы. Ол ештеңе етпейді. 200 сантиметр. Мынаны өзінің бұрынғы ескісін қойып жібердім. И мына жерден стойка бердік. Усиление тағы да.